Tağı da bir meymandarımız var. Selden keyin şakramız. Oğan deyin ortağı Aybat Mırzanı şakramız. Keliniz. Aybat Mırza, kişi eferde bulmadınız, kayda buldunuz? Ya, Diana Hanım, sel sırkat alıp kaldım, ağırıp, den sağlık bulmaya kaldı. Odan kiyin, özüm bulay, jeke tarapta, jumıstarım köyüp kette. Sol, o üçüncüden jana kılıktım, şarbalar şeştim. Eduarda men ara katnas, tanıstık kalay örbüp jatır? Tanıstık, öte tamaşa. Öte tamaşa. Öte tamaşa. Birbirimizi jaksı tanıp atımız, künde söylesemiz. Kündüz mağan gelip men oğan baram degen sekildi. Solunday bir sätter bolup bizde. Onda birden Eduardanı kılıktıñızdı şakırıp alayık studiyaga. Eduarda keliñiz. Көйлекті де шаш үлгісін де қатырған екен, өте әдемі болып тұрсыз, Эдуарда. Қайырлы күн, көп-көп рахмет. Айбат, арағатына станстық өте тамаша болып жатыр дейді. Эдуарда, енді өзіңіз айтып өтсеңіз, жалпы, осы күндері таныстықтарыңызда қандай өзгерістер, қандай жаңалықтар бар? Бір-бірімізді күнінгі өте жақсы танып жатырмыз, шыны керек. Қалайтысын болады, енді 24-27 бірге жүрік бұл кісі осы жақтан сұранып кеткелі бері. Жұмысына барам, бірге обед ішеміз деген сияқты. Сол күнде бірге. Шашыңызды Айбат Мырза бойып берді ме? Өзім маған ешқандай цветті айтқан жоқ, өзім бояймын деп өзі жасап берген. Әдемі. Негізі Дина ханым, қылықтым жаңағы қара түске біраз жыл бояп тастаған ғой. Қараға жақын дейсіз ғой, өйткені шашы да қара, өзінің көп жағдайда киіну стилі де қара түсті жақсы. Қара түсті түсіздендіру өте қиын да. Сондықтан да... Өз шашы қара емес? Өз шашы негізі қара ғой. Бұлай, иә. Четвертый уровень дейді ғой, четверка, тройка. Сонда қараны қараға бояп жүрсіз бе, Эдуарда сіз? Жоқ, мен бұрын бұның алдын мен шашым 13 жасымнан бастап әртүрлі түске бояғанмын ғой. Қызыл да болды. И көп күйдірілген да. Сол үшін соңында осы қарамен тоқталған кезде содан кейін күйдірген ғой. Иә, қара түстен шығу қиын болды бізге. Бір кекілдің өзіне бір контейнер дейді бұны. Соның өзіне қаншама уақыт кетті. Сөйтіп екеуміз отырдық, шай ішіп, әңгіме айтамыз жаңағы. Тұрып алып бір нәрсе істейміз, прямойға шығамыз жаңағыдай. Негізі күшті өтті уақыт. Өте тамаша болды. Ал неге тек қана кекілі Эдуарды? Толық шашыңызды сеніп тапсыруға қорықтыңыз ба? Иә. Жоқ, мәселе қорыққанда емес, мен айттым, сен алдыңды қараға боядың. Қарадан сразу шығу үшін өте бір уақыт керек. Ол біріншіден, екіншіден арасында не күтіп тұрғанын білмейміз шаштың, қандай немен боялғанын. Сондықтан да алдынан бастайық кекілден, кейін ақырында артына кете береміз дедік. Біздің жоспар сол. Ал негізі сізге қара түсі ұнамай ма шашының? Басқаға өзгерткіңіз келе ме? Қара түсі ұнайды, бірақ қасымда қылықтым өзгеріп жүрсе екен деймін да. Эксперимент дейсіз ғой, иә? Иә. Күшті. Бірақ кекілі жарасып тұр негізі. Рахмет. Рахмет, рахмет. Одан бөлек енді жұмыс орнынан бөлек кездесу, таныстық қандай прогресс бар арада? Прогресс дегенде менде бір қызық чувство болады екен де, ішімде мен ешқашан жігіттің менің алдында кәдімгідей енді айтады ғой, өзінің еңбек нанын тауып жүрген деген сияқты әңгіме. Мен осы уақытқа дейін андай болатын да, ол ер азамат, ол табу керек, мені қыдырту керек, бүйту керек, сүйту керек. Мен бір күні, короче, бұл кісі сұранып кеткеннен кейін сіздер жақтан бұл кісіге мен барамын, короче, обед ішеміз бірге. Сол кезде уже көресің да, кішкене қалтасына 5 теңге түсіп қалса да, не жейсің, не ішесің деп маған тасып тұрады да, это приятно. Мен айтамын, лучше маған құрта бермен, жинаңыз деп сөйтіп айтып жатырмын, эконом жасап деп. Енді ол мен жақтан ілтипат біріншіден, екіншіден жанашырлық. Екеуміз де үлкен қалада жалғызбыз ғой, туысқанымыз жоқ, ешкіміз жоқ. Енді шамалы жанашыр болайын деген түрім ғой. Бірақ жаңағы эфирден шықтық, Эдуарданың жаңағы бұрынғы мәселелері бар. Оны да шешіп тастадық, Диана ханым. Иә, естіп жатырмын, иә, көрдім. Жақсы жақтан бітті барлығы. Шүкір. Содан кейін жаңағындай балағат сөздер жазған бір кісі бар тұғын негізі. Кім? Комментарияға балағат сөз жазған. Соған барып, азаматтық сотқа барып шағым жаздық. Қазір ол кісімен айналысып жатыр. Ол кісі ол біздің жүріп болғаннан кейін айтамыз сізге. Аренаның үміткері болған, атын атамай ақ қояйын, есімін. Сол кісі нақты бір кәдімгідей балағат сөз жіберіпті да. Комментарийге? Иә, оны маған көп адам жіберді. Мен естіген сияқтымын. Аренаның алғашқында бір келген үміткері жас жігіт.
Мен ол кісімен өзімде сөйлестім, мен алып сол комментарий жазып, мен чорнаға тығып тастапты өзі. Сөйтіп бір-екі күннен кейін тағы тексерем, и бардым да уже менде қыз ретінде өзімді қорғау үшін хотя бы заңның айналасына шешейін деп барлығын тапсырдым, азаматтық сотқа барып жазып, қазір заңды жолмен сөйлесіп жатыр ол кісімен. Ол бірақ сіздің парақшаңыздың астына жазған ба әлде қосылайықтың парақшасында? Қосылайықтың парақшасының астына Эдуарда деп тұрып кәдімгі атымды жазып сөйтіп. Ал сіз хабарласқан кезде ол қалай ақталды? Енді бәрібір танитын адам. Ол маған ақталғанда мен сен білем, сен сондайсың, сондайсың. Ол сөз өзгеріп кетті. Уже мен қалай сотқа бердім, арыз жаздым. Уже одың адамдар шыққан ол жақтан ол кісіге. Кешіріш, мен білем, менде қарындастарым бар деген сияқты әңгіме көшіп кетті. Бірақ мен ешқандай кешірім бергім келмейді. Жасы 18-дегі үміткер. Иә. Негізі Диана ханым былай ғой. Эдуарда өз арамызда сөйлесіп сайық, несеп сайық деп маған ұсыныс жасаған. Сосын мен айттым, жоқ дедім. Ол қазір саған әркім жаман пікірді жазған кезде үйтіп өз арамызда шеше берсек, ол жазыла береді. Заңды түрде кәдімгідей жазалау керек ондай адамдарды. Келесіде Эдуарданың тарапына ондай жаман заттар жазбау үшін. Барлығына просто сабақ болсын дегенім ғой. Мхм. Я Диана ханым, Эдуарда қош келдің. Қалайсың? Көп болды сөйлеспегелі. Енді Эдуардаға сұрақ болып тұр да, тұрмысқа шығуға дайынсың ба? Және де айбат есе алып қашып кетсе қалай қарайсың? Ойбай. Алып қашуға сен жалпы ойың қандай? Бұл қылықтысын алып қашуға қимайтын сияқты айбат. Енді иә, зіңгіттей болып мен алып қашпатпайтын шығармын. Зіңгіттей болып. Негізі мен алып қашпаймын. Бір қазақ тұрғыда бір қыз затын. Қолдан алып. Иә, қолдан алып. Қолын сұрап. Атамен танысып, иә. Солай. Бірақ мен үйімдегілердің көзқарасы өте жақсы. Айбатқа. Иә, менің де көзқарасым өте жақсы. Арамыз төті күшті. Бірақ жігіттің көзқарасы сіздікінен де жақсы сияқты сізге деген. Махаббаты да, иә, айбат мырза. Өте ыстық, жалындап тұр. Өте ыстық, иә, жалындап кәдімгі оттай лаулап тұрмын ғой. Енді осы уақытта бір сезім деген ашылады ғой. Қыз баласында болсын, айбат сен үшін тырысып жатыр дегенде бір сезім ашылды ма айбатқа деген? Серьезно қарайсың ба қазіргі таңда айбат? Иә, ол маған көбірек білінеді, то что бұл кісінің проблемасы не болып қалған кезде маған айтамын да. Көп жағдайда мысалы жасырмаймын, бывает ақша мәселесі да басқа. Мен айтамын, керісінше мен несімен тұрсын, бірге шешейік барлық мәселені деген сияқты. Уже барлық нәрсеге бір түсіністікпен қарайды екенсің да, өзіңдікі қылып сезінгеннен кейін. Ал сіз сезесіз бе Эдуарданың тарапынан сізге деген бір сезімнің пайда болғанын, жай ғана ұнатудан бөлек? Иә, пайда болғанын сездім Диана ханым. Неге өйткені тамақтан отқан кезде болады ғой, кейбір қыздарға алып берсең ұнатпағандай болады. Менсінбейді. Менсінбейді. Кей кезде ту я с луком не кушаю деген қыздар болады ғой. Я без лука дейтін. А мен Эдуардамен өзімді до того комфортно сезіндім танысып. Екеуміз кәдімгідей жуамуасын қосып, екеуміз пиязымен қосып опырып аламыз, бір бірімізге қарап әңгіме пиереміз, айта береміз да ашылып мысалы ше. Бізде ешқандай бір андай бір бізден ыңғайсыздану болмайды. Ыңғайсыздану не деген жоқ. Диана ханым, негізінде Эдуарда қош келдің. Эдуардамен енді біраз уақыт бойы танимыз, араласамыз дегендей. Мен байқаймын, Эдуардадан тоже бір жылылық пайда болған. Өйткені сторисынан қараған кезде мен Айбатқа обед аппаратырмын деп ше, кәдімгідей уже оның бәрі ер азаматқа негізі приятный да, мысалы дайындап, мысалы ана жақта Айбат өзі жұмыс істеп жатыр, мына жақтан сюрприз деп кіріп келе жатыр тамақпен бірге. Оның өзі барлығы күшті. Енді жаңа бір басында бір әңгіме болды ғой, енді үйлену той, үлкен той, кіші той деген сияқты. Айбаттың бір сөзін естіп қалғанда ол кәдімгідей үлкен тойды қалаймын деген әңгімені айтты да. Енді сондай сұрақты Эдуардаға қойсақ, сенде мысалы қандай, енді более современный взгляд қой сенде, үлкен той қалайсың ба, кіші той ма? Современный дегенде мен ақ көйлек киюім керек той болсын деп ондай ештеңе талап етпеймін. Ақшамыз болып тұрса может пайдалы нәрсеге жұмсаған жақсы шығар деп ойлаймын. Ну примерно андай кішкентай бір шағын өз арамызда, иә, шағын атап өтіп потом. Бірақ бұл кісі дүркіреткісі келіп жатыр екен. Иә, негізі дүркіреткім келіп тұр тойды кәдімгідей бір білмеймін бір андай жарыс жүргізіп ше, бір аламан бәйге секілді сондай бір. Иә, Диана ханым, қосып кетсеңіз. Иә, бірінші жұп болып алыңыздар. Өте дұрыс және сізге қарай ымдап жеткізіп жатыр. Бірінші жұп болып алайық дейді. Диана ханым, қосып кетсеңіз. Иә, Диана ханым, мен қоса салайыншы. Мына жерде алып қашу болып жатыр ғой. Негізі мен алып қашқанға қарсы емеспін негізі, Диана ханым. Екі адам бір-бірін жақсы көріп тұрса, алып қашса не бар деп ойлаймын да негізі. Енді есі танымай алып қашатын болса, конечно, ол қарсымын. Өйткені ол отбасыда бір екі жыл тұрады, одан кейін ажырасып кетеді. А если бір бірін жастар жақсы көріп тұрса, алып қашқан. Ал бір бірін жақсы көріп тұрса, неге қолдан сұрап алып кетпеске қызды?
сізге әлде қызық керек пе дегенім ғой, енді білмеймін. Қыз баласының мен алып қашқанын қолдаймын, құптаймын дегені кішкене қызық. Иә, Диана ханым, көбісі ата-анасына салмақ түседі ғой. Той бағанағы да айтқандай, той шығы көп болады Диана ханым. И содан кейін тойды жасап алады, 2-3 айдан кейін ажырасып отырады негізі. Бірден сендер не осы ажырасу туралы үйленсеңдер, не қорқып үйленесіңдер ме, мен сендерді түсінбеймін бе? Адам деген кішкене ниетімен үйлену керек қой. Бар шашылып жатсың, бар жиған тергеміз тойға шашылсын. Шын ниетімізбен той қазақтың қазынасы деп кәдімгі той жасағанда кішкене шын ниетпен жасау керек. Бұлар бірден жасайды, екінші вариант ажырасып кетсем не болады деген ой болады. Мен былай айтатын едім, Диана ханым, қосып кетейін, екеуінен кәдімгі керемет тандем көріп отырмын да, шыны керек. Енді бір жағынан екеуінгі плюс былай айтсам болады. Мысалы Алматыда екеуің жалғызсыңдар да, енді особо сен көп те досың да жоқ, мысалы кім Айбат бұл Алматыда. Эдуардан да былай айтсам, мен батыстан келіп отырмын, особо бір кәдімгі бір туысқан деп жатырмын да, ондай жоқ. Өйткені екеуіңнің ара қатынастарыңа осы көп нәрсе септігін тигізеді. Өйткені бір бірлерін іздейсіңдер, жаңа айтып отырсыңдар, енді жуамен тамақ жеп жатыр, анам бүйтіп жатыр, ондай мәселе бізде де бар. Мысалы Әсел екеуміз тамақ жегенде бір біріне ұялу жоқ бізде. Сол жағынан адам бір бірін қатты жақындатқызады. Мен өте қуаныштымын. Егер жаңағы алып қашу деп жатсың ғой, мысалы сен кімді Эдуардан алып қашып кетіп жатсаң да, Эдуарда ол жоқ, менде ұзату болу керек деген ода қандай понятие жоқ деп ойлаймын. Енді мынандай нәрсемен де қатты асуға, қатты бір батыс жаққа барып оны ұзатып алып кеткеннен гөрі согласиемен, екеуінің ата аналары рұқсатымен кәдімгі осы Алматыдан кәдімгі осы біздің қосылайықтан ұзатылып, одан кейін кәдімгі той қылып жазсаңдар да бір кәдімгі жақсы идея деп ойлаймын. Кім Эдуарда қош келдің. Жалпы керемет, негізі кездесулері барлығы көріп жүр ғой инстаграмнан да, өте керемет. Эдуарда, жалпы батыста, енді біз Ақтаудансың ғой сен. Ақтауда негізі қалың мал бар, кәдімгідей қалың мал сұрайды екен ол жақта. Атырауда біз жақта қалың мал емес, ана сүті деген. Ана сүті ма? Соны сұрайын дегенім ғой, қалай. Ал ана сүтінің көлемі қандай? Оны өздері шешеді. Қалың мал екеуі бірдей ме дегенім ғой, өйткені жоқ, негізі Диана ханым, менің білуімше қатты қалың малға ол істемейді. Қалың малға қарай емес, кішкене содан төмен. Иә, нормально. Ой, бірақ Айбат мырза қылықтысына аянып қалмас. Иә. Жоқ, аянбаймыз. Шын сұрағанын беремін ғой. Ата-анасының сұрағанын бересіз. Иә, жаңа мен жаңа бір сұрақ болып тұр да. Негізінде эфир енді басталып жатқан кезде кешірім сұраймын, бізде жарнама, бірақ жарнамадан кейін бізде тағы да бір ақпарат бар. Жарнамадан Хали мен оралды, қымбатты көрермен, ортада Айбат және Эдуарда. Бірақ әңгіме келесідей, бізге келіп жеткен тағы да бір ақпарат бар. Және Айбат мырза неге сізге білдірмегенін білмеймін, өйткені ақпарат та Айбат мырзаға келді негізінде. Сізге айтпады ма ол жайлы? Айбат мырза өз редакторына жіберген екен. Жоқ, ол қандай ақпарат болуы мүмкін? Ол бұл кісі сұранып кеткеннен бастап біз бір апта бірге жүргенбіз күнде. Инстаграм парақшада бізге де келді, Айбат мырзаның жекесіне де келді. Білмеймін, қатысушыларға келді ме жоқ па ол дүние? Келмеген сияқты. Әрине, Айбат мырза өзі сізге айтпайды, өйткені толық өзіңізге сенеді. Бірақ бұл жолы ақпарат видео жүзінде келді. Тағы да сол ойлағам ғой, жасырып қалайын деп ше. Айтады ғой, адамның жақсысын көрсе, жаманын жасыр дейді. Сондықтан да енді білмедім сіздерге тағы кім жібергенін, оны ойладым мен, маған ғана келген шығар ол видео деп. Диана ханым, мен ойлаймын ақпарат Эдуарда жайлы деп ойлаймын. Енді Эдуарда жайлы уже қаншама рет ақпарат келіп жатыр. Шерхан, сізге келген жоқ па? Неге келген сияқты күліп отырсыз? Эдуарда, саған сұрақ қойыңызшы, неге сен артына осындай ақпараттар келе береді? Жоқ, қандай? Онда да енді ақпараттар келіп жатыр. Қазірде мен ойлап тұрмын да, просто сен жайлы сияқты ақпарат. Просто білмеймін, жақсы хабар емес, явно бір жаман нәрсе болып тұр бұл жерде. Мөлдір? Иә, негізінде Эдуардаға келген сияқты деп айтып отыр ғой, енді оны барлығымыз біліп отыр ғой. Өйткені Айбат мырза, сіз қазір айтып жатырсыз, енді мен сенгім келеді, сенгендей болдым дейсіз да, бірақ сіз өзіңіздің редакторыңызға жібересіз. А сіз егерде сенген адам болатын болсаңыз, олай жібермейтін едіңіз. Сіздің өзіңізде де осы әңгіме шықса екен деген ғана бір ой бар сияқты да, ай осы қызы бір мен күшті сияқты, ал Эдуарды жаман сияқты қайтса деген.
Бумаса не себептен сиз казыр энди ким жиберди экен деп отурсуз? Жо, бул редакция экебиз арамызда гана акылдашып чечилген маселе болотмун. Мен айттым, ар карай чыкпай койсун. Осы дурус па? Өзүнүн редакторуна айткан эди. Мен үткөн айтууга кукулумун. Мен каждый шагымды редакторума айтып отурам. Не истедим, не койдум мисалы. Бирок ар карай эфирге чыгармаңыздарчы деген дүйнөнү так айттыңыз. Мен Эдуардадан өзүм сурайын, өзүбүз эки ара болуп чечемиз. Бирок Эдуардага айтпаган сыякты. Ондой мүлдөм эчтеке болуп турган жокмун азыр. Я, Диана ханым, мен Айбатка айткым келем, келип тур да. Шаршамайсың ба негизи? Канча акпарат келди о Эдуарда тууралуу? Эгерде жалыкпадың ба? Эгерде бир адамды шын унатсаң, эч нерсени жалыкпайсың. Мен Эдуарда намыс деген жок па сенде? Эркектик деген намыс бар менде. Эркектик намысты көрсөтөтүн жерде көрсөтүү керек. Орну менен көрсөтүү керек. Жок, Арина, мен мына жерде келишпейм се, мен негизи нагыз эркек осы Айбат сыяктуу болу керек деп ойлойм. Алдындагы аңгемеде я өзүнүн кылыктысын катты коргоп, ак карасын аныктап отурган, ошол жакта башкаларын сыяктуу кете сап, ана жактан койш деп кете сап отурган бул жигит эмес. Мен ошол жерде Айбат мырзаны колдогом келет. Жигит туура осындай болгону дурус негизинде. Диана ханым, мен Айбаттын ордунда болатын болсам, энди как-никак эркек кой, бетине басып кетип калат эдим негизи. Көзүн жумуп бәрін дұрыс емес деп ойлаймын негізі. Жоқ, сен намыс деген болады еркектерде. Арина, сен никак мен орнымда болмайсың біріншіден. Екіншіден, сен табиғатың еркек болып жаратылмағанда, сенің қанша тырыссаң да сен мышлениемен еркекше ойлай алмайсың. Түсінесің ба? Сен қыз болып жаратылғансың. Мен еркек болып жаратылған. Мен түсінігім бойынша. Жоқ, Айбат, мен саған айтқым келеді, сен қазірден бастап көз жұмып жатсың да, ол ақпараттарға ше. Ертең бір осыдан аса келеді да, түсініп отсың ба? Жо, енді қазір дәл нақты қандай ақпарат келіп отыр? Қазір видеоны дайындатып жатырмыз. Я, білмей тұрмыз ғой, көрмей жатып, я. И қазір мен баян түсінбей отырмын да. Айбат деген жігіт осындай болу керек. Шапала құрып, алдың сен емес пе осы жерде? Моншадағы сенсің деп айқайлаған. Я, Диана ханым, мен болғанда информация келді, ақпарат келген кезде мен айттым оны, я, сол әңгімені айтқан болатын. Енді қазір келіп отыр, бірақ сол мәселеде Айбат бұл қызды тастап кеткен жоқ қой, ақ қарасын анықтап, қазір тоқ. Өзі сондай сабырлы жігіт та, басқалар отыр ғой, бәрін бір-бірден кеп болатын болса, кетіп қалады. Қазір де доканса отыр. Осындай болу керек. Мен мысалы өзіме қалаймын сондай еркек келгенінші. Жоқ, Диана ханым, мен ойымша да, ертең жұп болатын болса да, осындай ақпараттар келіп отса саған, тағы көздерін жұмып отыра бересің ба? Үйленген кезде де. Қара. Жоқ, көрейік та бірінші қандай ақпарат екенін. Бір қанша ақпарат келді ғой, Диана ханым, бір талай келді. Оған бәріне көз жұмып жатқан Айбат. Енді мен білмеймін, мен оны орнына болатын болсам, конечно, мен орнына болмаймын, но болатын болып жатсам, тұрып кетіп қалады. Арина, саған айта кетейінші, қаншама ақпарат дейсің, Айбатпен танысып басталғалы бері бірақ қана ақпарат келді. Осы жолға, ана жолға талқыланған, және де оның өзі екеулері барып көз жеткізіп, оның барлығы жалған болып шықты. Саған қазір не қажет болып тұр? Айбаттың тұрып кеткені ма? Или сен екеуінің арасына қазір от салып отырсың ба? Және де тағы да айтамын, жәнегі қайттан шығайын деп отырған ақпарат, например, непонятно қандай видео, әлі ешкім ешнәрсе айтқан жоқ, ешнәрсе дәлелденген жоқ. Сізде не үшін просто Эдуарда понятное дело, что сен жайлы болса, сразу бір жаман ақпарат. Олай ой салмаңыздар, халыққа да, Айбатқа да. Айдана, қашан көрдің сен бізге жақсы ақпарат келген? Конкретно айтпайсың. Және де, мен саған былай айтайын, еркек деген, я, еркек дұрыс осындай болу керек деп атсыңдар, сабырлы болу керек шығар. Бірақ қызына айту керек, ол осының алдында, халықтың алдында отыр ма? Сен туралы неге бұндай ақпарат келе береді деген сияқты бір сұрақ болу керек шығар. Шерхан, сен дұрыс айтасың. Еркексің ғой сен кішкене. Эдуарда, қойшы айналайын, менің де атыма кір келіп жатыр, сенің де атыңа кір келіп жатыр. Тыныш жүрші деп айтуға болады ғой. Шерхан, ол айтуын айтты ғой, дұрыс па? Айтуын айтты. Енді Эдуардан көрген жоқпыз. Қара, жаман қыз сияқты көрсетіп бұл жерде керек емес. Шерхан, бауырым, саған айта кетейін, әйелдің жалпы психологиясын, иә, кейбір қазақтың жігіттері айтады, жұмсам алақанымда, жұдырығымда, ашсам алақанымда дейді да, әйелді бүйтіп қысып ұстағысы келеді. Никогда әйелді қысып ұстай алмайсың. Оның өзінің методы бар, оның өзінің ақырында беседесі бар, ақырындап сөйлесесің, жұмсақ жеткізесің ол қызға. Сен алып тап беріп алып оны не істесең, ол болмайды, ол жүрегінде қалып қалады. Ақырындап, я с ней беседу провожу, я работаю с ней, понимаешь? Ол ертең, мен айтпаймын саған қазір, бір жетте өзгеріп шыға алмайсың адамды сен. Ойлайш, бұған қаншама еңбек керек, қаншама бұл адаммен жұмыс істеу керек. Мен өзім терімді төгемін сол үшін. Мына қарашы енді, ақпарат келіп жатыр. А, жарайды.
ақпарат келіп отыр. А, жарайды. Енді ақпарат жайлы әңгіме болып жатыр ғой, одан да қанша рет сөйлеп айтқанша, одан да бір рет көргеніміз абзалырақ болсын. Бірден айтайын, бұл видео жүзіндегі ақпарат. Қылықтым, мен сені кездесуге асықтырам. Жүзімнен шуағымды шашып тұрам. Бір тәулікте 24 сағат болса, мен сені өзіме 25 рет ғашық қылам. Жұбым болсаң, бақытты көрсектеймін. Бой менен салмағыңды өлшетпеймін. Сені жақсы көргенім соншалықты, өзімнен өзгелерге көрсетпеймін. Төменнен терезіне гүл атайын. Шығарайын ғашықтардың шын атағын. Бір саты төмен тұрсаң құп көремін. Әйтпесе сол сатыдан құлатамын. Қалжың ғой қылықтым-ау, мен сені өте қатты ұнатамын. Қылықтым, менің жұбым боласың ба? Эдуарда ортаға келсеңіз. Айбат мырза. Айтар сөздеріңіз? Мысалы айтатта, өмірде бақытты болғың келсе, әр кімде де бір өзінің кемшілігі болады, Яна ханым. Сол кемшілікті жасыра білу керек. Отбасы болғың келсе, жасыра білу керек. Мен бұл аруымның, бұл қылықтымның қандай да бір кемшілігі көп деп айтпаймын. Мен үшін ол кемшілік жоқ. Оның ол шығарып атқан қылығы, назданып атқан назы. Бірақ бұл елестетемін де, бәрі жақсы болып отса, бәрі тамаша болып отса, осы жерден қыз ұзату тойын жасап, бір немістің жақсы темір тұлпарын мініп алып, анау әуен бар ғой, таптым ау сені дегенше, соны қосып қойып, Қостанайға жол тартсамшы. Бұйырса. Жоғарыға қарасаңыз, Эдуарды. Неге сіздерден қолдау аз, қошемет? Бұл жұп болуға ұсыныс, яшсаңыз. Маңдай терімен тапқан қаражатына, өз қылықтысына алтын жүзік. Қосылайық жобасында жаңа жұп құтты болсын, махаббат вальсы. Сенен артық, сенен артық жан бар ма? Жетеледің армандардан, армандардан арманға. Ұя салған от кеудеме, от кеудеме дидара. Ұялаған барлығының, барлығының таңдың ба? Еркелеп күле берді. Сені ғана таңдадым. Еркелеші мамық жаным, мамық жаным, жан жарым. Ұйқы сұрап ұзақ түндер, ұзақ түндер көзілмей. Сағынысып келіп атты, келіп атты таңдарым. Еркелеп күлдердім. Сол менің тілегенім, арман боп, ән болып жүре бердім. Келбетің сандырған, жүректі жалындырған, жолыңда жаным құрбан. Келбетің сандырған, жүректі жалындырған. Қыздар, қосайық жобасында жаңа жұп,
Айбат және Эдуарда бүгін ресми түрде жұп атанды құтты болсын және Ақ ниет шоу балетіне алғысымызды айтамыз. Қыздар, көп-көп рахмет көмек қолдарыңызды созғандарыңызға. Бағана бір жұп дедіңіз Басар Мырза және Әсел, енді міне толығып жатыр. Айбат Мырза мен және Эдуарда мен алтын жүзігіңіз құтты болсын. Және Фархат Мырзаның атынан сіздерге осындай халей тәттісі құлпынай дәмімен. Құтты болсын, жайғасыңыздар. Айбат Мырза, микрофон менде. Я, осындай кішігірім алдау операциясы. Эдуарда, әсеріңіз. Ешқандай да ақпарат жоқ. Ақпараттың өзі ол тек қана видео күні кеше эфирден кейін осы студияда түсірілген. Жоқ, ойлап қоям ғой, жаңа мен басында кейін кезде бәрі жақсы жаққа тәтті әңгіме болып жатты ғой енді. Ой, аренада өзгеріп кетті, бәрі өзгеріп кетті. Аяғасты. Мен түсінді айтсам күтпен, бірақ түсінді айтам, бағалайым. Себебі мен бұл қандай жұмыс жасаған көрді, менде түнімен жүреді, ұйықтамайды. Таңертең келіп записім бар ма едім, ұйықтап алсаңызшы деген сияқты. Рахмет көп-көп. Енді сол үшін айттым ғой, қолыңыздағы жүзікті 7-ші камераға көрсетсеңіз, осы соңғы күндері ғана өзінің маңдай терімен, жұмысымен тапқан табысына сізге арнап алған сақинасы шын ниетпен, адал еңбекпен деп айтайыншы. Айбат Мырза, құтты болсын. Рахмет, рахмет. Шын айтсам, Диана ханым, бұл да бір, қалай айтсам екен, қошамал қобалжиды екенсің, иә? Әрине. Бірақ бұның өзі бір қалай айтсам екен, Алланың бір құдіреті ғой. Осындай сәтке жеткізіп отырған кім ойлаған, Юсіп қосылайық бағдарламасында, Юсіп мен қызға, иә, жұп салады деп. Мен мүлде өйтіп, мұны ұйықтасам түсіме кірмейтін, бірақ осы отырған қатысушылар кезінде маған бір қалай айтсам екен, ойламайтын мен сіздермен, негізі сіздермен танысқаныма өте қуаныштымын, шын айтайын. Сіздермен осылай дос болып, өмірде жора болғаныма өте қуаныштымын, ризамын сіздерге. Yeah. Мен сіздерді қажыларыңызды сыйлаймын, қосылай ұжымын сыйлаймын, рахмет сіздерге. Оқасы жоқ. Yeah, беріп атқандарыңызға. Негізі қосылай бағдарламасы менің бір өмірде, қалай айтсам екен, жаңа бір не, бағыт беріп жатыр өмірімдеші, жаңа бір менің кір, басқа бір әлемде жүрген сияқтымын да, Диана ханымшы, шын айтайын. Сондықтан сіздерге рахмет, Эдуардаға рахмет, осындай маған қылықты болып, мен жүрегіме орын алғанына өте қуаныштымын. Және менің сыйлығым бар еді, бүгін ғашықтар күні ғой. Барлықтарыңызды құттықтаймын, тезірек жұптарыңызды тауып кетіңіздер. Айбатқа айтқым келеді, әрбір сәтте менің қасымнан табылғаныңызға көп-көп рахмет. Тек қиыншылықта да, жақсылықта да барлық жерде бірге болайық деп айтқым келеді. Арнайы бренд сыйлық өзіне қол сағат. Қол сағат, ооо. Тағып берсеңіз? Жоқ. Брендтің несі бар? Я, Диана ханым, қосып кетсек бола ма? Әрине. Өте қуаныштымыз енді бағана отқан кезде, енді біз енді қатысушылардың бәріміз психолог болып кеткенбіз ғой, Айбаттың мимикасына, уже жаңағы ақпарат келді деген кезде басын салып жатқанын мен біліп қойдым, уже ай, бір нәрсе болады ау деп. Өте қуаныштымын. Енді бірден бір дәлел жаңа айтып жатсың ғой, сөздің ортасында біз енді бірге отырып, адам когда жұп болған кезде, бір бірін жақын таныған кезде жаңағы тамақ ішу процесі болмаса, любой нәрсе өзің бір болып жатқан бір қыздан жасырмау керек. Осы нәрсе адамды бір бірін жақындады. Мысалы тамақ ішіп жаңағы жуа жеп жатырмыз, чеснок жеп жатырмыз дейсің ғой. Вот соның бәрі результаты осындай керемет адамды бір біріне жақындастырады. Өте керемет, өте қуаныштым. Қалай айтсам болады, қосылайыққа осы басында келген қыздар мысалға болады, сылқым қыздар болады, ой, мен жігітті кәдімгі таңдайын болмаса, сен ниетпен келесіңдер, мүмкін жақсы жігіт келсе үйленіп кетеміз деп. Бірақ ойлаңдаршы, кәдімгі 180 градусқа адамды өзгертетін бағдарлама ғой, былай айтқан кезде шыны керек. Ғашықтар табыстыратын бағдарлама, керемет бір өрге көрпеген болып келген жігіттердің өзін кәдімгі мысын бастырып, кәдімгі махаббатқа ұластырып жіберетін кездер болады да мысалы. Мен сонысына риза боламын. Егер екеуің осы бір үйлен тойларың болып, жақсы бір махаббат ұласып кетсеңдер, мен риза боламын. Әсте-әсте. Негізі айта кетейінші, жаңа Айбат және сендер мен достармен танысқаныма қуаныштымын деп жатыр ғой. Негізі айтқым келеді де, адам баласына қуанышты және де қайғыда ішін деген айтудың қажеті жоқ екен. Екі түрлі ситуация айтады ол нәрсені. И мынандай пранктаршы бір адам нервіне тиеді бар ғой. Адам өзі уже бағана Эдуардан түрі такси ұстап кетті, далаға шығып шығып кәдімгідей сен уже ақпарат деген кезде. И мен жыным келеді, неменеге мынау миялап отыр, миялап жаңағы айбатшы өзі жіберіп алып, еще дым болмаған деп қалай деп жынан отқан кезде мынандай сюрприз істеп жатыр. Енді дұрыс, может бір жағынан ол да дұрыс шығар, енді былай қарап тұрсам сырт көзге негізі нормальный пара.
Nanday bir bolashağı bar sıyaqta. Nanday qiyin situatsiyalarda tastap ketpegen Aybat bolashaqta da tastamaydı degen ümitteniz. Ақтөре қымбатқа не сыбырлап үлгеріп жатыр? Хамо пікір айтқанша. Я, Жан ханым, айта салайын. Я, сосын не болады? Бұлай ғой, Жан ханым, сөздің ашығы, Айбат пен Эдуарда танысқалы бар ғой. Мен сырт көзге Эдуарда жақсы жаққа ауысып жатқан сияқты, я, бір сырт келбеті уже бәрі жақсы болып жатыр. Және де саған айтқым келеді, Эдуарда Айбатты құрметтесең, сыйласаң, я, өйткені мен де Айбат пен араласам да жақсы. И жақсы жігіт, ақ көңіл жігіт. Сондықтан сіздерге тек қана сәттілік тілеймін, Айбат құрдас, тек қана алға бақ берсін. Үлкен бір жақсы бір деңгейге жетеміз деген ойдамын бәріміз бірге. Жанахан, Керхан, не болды? Қымбатты ортаға салып алып екеуіңіз ақкенттіктер не білдіріп отырсыздар сыбырласып? Иә, жалпы ортаға айтыңызшы, енді Эдуарда Ақтөре не сыбырлады? Гу ете түстіңіз ғой. Жо, жалпы бітетті. Енді Эдуарда жұп болғанына қуанып отқан жоқ, ақпараттың кемегеніне қуанып отқан сияқты деп отыр да. Просто не деймін, сен екеуіңіз бір-біріңізге жалпы үйлесесіздер, өздеріңіз білесіздер ғой, адам өзіне кім ұнайтынын білет. Сол себептен егер шынайы болып жатса, үйлесімділік бар енді екеуіңнеңші. Сізге жұғысты болсын, тезірек жұп болыңызшы. Маған шынайы ғой енді, менікі білесіз ғой, Жан ханым. Мына жақ шынайы емес пе не? Маған шынайы емес сияқты көрінеді. А, шынайы емес пе? Жоқ, Шерхан қателесесіз. Жоқ, мен Айбат тарапынан айтпаймын, Эдуардан тарапынан Айбатқа деген шынайы көңіл ой бар деп ойламаймын. Айбат наоборот баспен кетіп қалған да, уже қызғаш. Қыздың не айтқан, не айтса да, соныңы дұрыс. Ал Эдуарда оны просто билеп жүрген сияқты да, алдап. Жан ханым, негізінде бар емес пе біз андай Инстаграм үшін, бір статистика үшін жұп болатын адамдарды көрдік қой. Енді бір-екі рет қана кездеседі де, жаңағыдай сурет видеоға түседі, қайтып келеді, өлең бастырып келеді деген сияқты да. Ал негізі Эдуардаға мен біреуге тиістіріп айтып отқан жоқпын, неге бәрің олай жасайсыңдар? Негізі айтып отырмын жалпы. Ал Эдуарда кәдімгідей Айбаттың жағдайын ойлап, тамағын апарып, мен негізі Эдуардан осы жұп ретінде көргеніме қатты қуанып отырмын. Өткені алдым біз Бұлбұлдың туған күнінде сөйлестік қой. И мен сол кезде сұрадым да, сен негізі Айбатпен сөйлесіп жүрсің ба? Шынымен де ойың бар ма? Алдын үміткер қып шақырғанда неге келмедің деген кезде, ол кезде Эдуард айтты да, мойла мен қорқамын деді. Осы жерде қанша таңсық болып жатыр менде, бірақ жұптыққа бармайды. Жаңа жігіттер бақытты болып кетеді, мен қап кетемін деген сияқты қып айтты да. Дәл осы жұптыққа барғанда шынымен де қуаныштым, арты той болсын енді ұзату болып. Бұйырса енді дәл осы қарқынмен жалғаса берсе, мен ойлаймын Айбат мырза бұл дүниені соңына дейін жеткізбейінше тынбайтын сияқты. Иә, негізі ниет қойғам ғой, алдыңғы жылы өзіме ше. Енді мына жерде отқан барлығы дұға қылады ғой өзіне. Сол кезде айтқам, осы жылы үйленейінші депші. Сол кезде ойлаймын, солған келе жатқан сияқтымын депші. Бұйырса. Енді Эдуарда бұл ұсынысты ақылдаса отырып, жайдан жай бүгінгі күнге қоймадық, өйткені бүгінгі күн ғашықтар күні деп емес, біз өзімізше қосайық жобасындағы жұптар күні деп бұрмалап жатырмыз ғой. Және соған орай сіздердің де жұп болуларыңыз жұптар күніне сай келіп тұр. Сондықтан ұзағынан сүйіндірсін. Ендігі жолда барлығы ағынан болсын. Тек қана өздеріңіз бақытты болатындай, шын бақытты болатындай күндеріңіз көп болсын. Өте қуаныштымыз. Жұптардың саны артса әрине біз қалай қуанбаймыз. Айбат мырза, Эдуарда, сіздерге көп-көп рахмет. Көз тимесін, сөз тимесін, аман жүріңіздер. Осындай әдемі эмоция сыйлағандарыңызға рахмет. Бізде жаңа жұп Айбат және Эдуарда. Шығарып салсақ? Құтты болсын. Алып қалайын дедім. Рахмет. Шығарып саласыз ба? Ал біз эфирді жалғастырамыз және жұптар күні демекші.